Достар, барлықтарыңызға сәлем. Дәулет Бисұлтанов видео парақшасына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен интернеттен ақша табу, интернеттегі пайда тақырыбын қозғайтын боламыз. Ал оның алдында алдыңғы видеода жариялаған конкурстың жеңімпаздарын айта кетейін. Мінекей осы екі комментарийді мен жеңіске лайықты деп есептедім, себебі бұл жерде артық мақтаусыз, артық сөзсіз, тек қана мотивационный тақырыптағы сөздер жазылған, яғни әрекетке берекет, әрекет ету керек, тұрақты әрекет ету керек деген сөздер бар. Сол себепті мен осы екі комментарийді жеңімпаз деп таңдадым. Осы екі комментарийдің иелері, авторлары өтініш осы видеоның астындағы телеграм бойынша хабарға шықсаңыздар, мен сіздердің жеңген 5000 теңгелеріңізді сіздерге аударып жіберейін. Сонымен қатар біз бүгіннен бастап тағы да бір конкурс жариялаймыз. Ол әр 3 адамға, яғни комментарий жазған 3 адамға 2000 теңгеден таратып беретін боламыз. Ол 2000 теңгені ұту үшін сол баяғы шарттар: маған тіркеулі болу, видеоларыма лайк басу, және де креативті керемет комментарий жазу. Комментарийларыңызды өтініш мақтау, артық мақтауларды қолданбай, пайдалы, тиянақты, керемет дүниелер жазсаңыздар. Қандай мүмкін сіздер де бір интернеттен ақша тауып, белгілі бір амалдарды білетін шығарсыздар, сол амалдарды жазып өтсеңіздер тіптен керемет. Сол себепті сіздердің комментарийлеріңізді күтем, лайктарыңызды күтем, және де осы конкурсқа қатысуларыңызды күтем. Сонымен бүгін біз бастаймыз. Кеттік. Сонымен достар, бүгін біз сіздермен Telegram жайлы сөйлесетін боламыз. Telegramның не екенін барлықтарыңыз біледі деген үміттемін. Ол да WhatsApp сияқты мессенджер негізі, бірақ Telegramның бір айырмашылығы бар. Ол әмбебап, многофункционалды құрал, яғни инструмент. Оның арқасында көптеген нәрселерді істеуге болады, өте пайдалы нәрселер, және де ақша да табуға болады. Соның ішінде бүгін біз Telegramның бір функциясы чатбот жайлы сөйлесетін боламыз. Чатбот деген не екенін сіздер білулеріңіз керек, себебі кез келген бір жаңа каналдарға жазылған кезде сіздерді автоматизированный бот күтіп алады. Яғни сәлем, қалай, және де тағы бір канал жайлы ақпараттар, қосымша информация, соның барлығын чатбот автоматты түрде сіздерге жазып отырады. Және де ең қызығы, бұл чатботты сіздер өздеріңіз істей аласыздар, істеп қана қоймай, оның арқасында ақша таба аласыздар. Оны істеу үшін бір айтишник немесе бір компьютерді қатты меңгерген бір ақылды болудың қажеті жоқ. Оны онлайн өте оңай істеуге болады. Осы видеода мен сіздерге соны қалай істеп және қайда сатуға болатынын айтатын боламын. Сонымен бастайық. Ол үшін бізде бірінші алдыңғы видеода айтып кеткендей Quark кімге қалай ыңғайлы, осы сайтқа кіруге керек болады. Осында неше түрлі объявлениелер бар. Сол жерге поисктің қасына чатбот деп жазамыз. Чатбот деп жазғаннан кейін бізде осындай объявлениелер шығады. Бұл жерде әртүрлі ұсыныстар бар. Создам чатбот для Телеграма, создам чатбот для мессенджеров, для продаж, автоворонок, әртүрлі. Яғни сіздерге осы бір чатботты қалай істеуді үйреніп алсаңыздар, тек қана Телеграмда емес, сонымен қатар басқа платформалар үшін де жасап сатуға болады деген мүмкіндік. Оның ішінде кез келген қарай салайық. Мысалға, напишу чатбот для Телеграма дейді. Қараңыздаршы, бағасын 7000 рубль дейді. 7000 рубль бізде 5-ке көбейтіп жіберсек 35000 теңге. Ол өте керемет ақша деп ойлаймын. Егер чатботты создавать ету бір 30 минуттың, 1 сағаттың жұмысы екенін ескерсек. Сонымен қатар бұл жерде қосымша функциялар үшін де 1500 рубльден 15000 рубльге дейін қосып отыруға болады. Керемет ақша табу әдісі деп санаймын. Осындай объявлениелерді скопировать етіп алып, өздеріңізде осы жерден аккаунт ашып, объявление салып қойсаңыздар болады. Ал енді басты сұрақ, чатботты қай жерде және қалай істеймін деген сұрақ шығар, соған жауап бере кетейін. Ол үшін біз WhatBot деген сайтқа кіреміз. Мінекей мына жерде бізде адресі бар осы сайттың. Осы жерге кіріп регистрация жасаймыз. Регистрация жасағаннан кейін собрать первого бота деген шығады. Соны басамыз. Мен мінекей регистрацияға лақтырды. Достар, мінекей мен регистрация өттім. Регистрация өткеннен кейін осындай бір бет ашылады бізде. Бұл жерде неше түрлі функциялары сайттың, сонымен қатар готовые шаблоны дейді. Яғни сізге дайын шаблондар да бар. Для продаж автомобиля, студия растяжки дейді, мінекей частная школа, чайные наборы. Неше түрлі бизнесқа сіздер чатбот уже шаблонымен дайын тұрады. Ал біз өзіміздікін шығару үшін мына жерде бізде название чатбота деген тұр. Сол жерге кез келген бір атты жаза саламыз. 1, 2, 3 дей салайық. Язык чатбота деген жерге біз русский Казахстан дейміз. И создать басамыз.
создайтты басқаннан кейін сіздерде негізгі табло, бұл жерде бұл инструменттердің негізгі конструктордың таблосы шығады. Сол жерден сіз уже чат-ботты құрастыра бастайсыз. Негізі функция өте оп-оңай берілген және өте ыңғайлы, түсінікті бәрі, артық затсыз. Бұл жерге жазатын бүкіл тексті сізге негізінен заказчик береді. Маған мынандай текст керек деп өзі жазып жібереді. Сіз тек қана осы жерге қосып отырасыз. Міне создать копию немесе следовательным блоком деген бар. Соның барлығын істеп отырасыз да, уже сізде чат-бот дайын болады. Дайын болғаннан кейін опубликовать бота дегенді басасыз. Ол жерде сізге телеграмға ссылка береді. Сол ссылкадан өзіңіздің телеграмыңыздан осы чат-ботты бақылап отыратын статистикалық канал ашылады. Сол каналмен осы чат-ботты бақылап отыра бересіз. Өте оп-оңай дүние, менің ойымша. Және де сату да бұны оңай. Қазіргі таңда инфобизнестер дамып жатқан кезде, және онлайн бизнестер дамып жатқан кезде чат-бот өте бір пайдалы әрі өте ақшаны көп әкелетін дүние деп санаймын. Сол себепті осы дағдыны үйреніп алып, осы дағды арқылы ақша тапсаңыздар болады. Сонымен достар, сіздермен бірге болған Дәулет Беспанов YouTube парақшасы. Видеоның басында айтып кеткен сайыс жайлы, конкурс жайлы ұмытпаймыз. Ең үздік 3 комментарий жазған адамға 2000 теңгеден таратамын. Сол себепті маған тіркеулі болыңыздар, лайктарыңызды аямаңыздар, және де креативті, пайдалы, керемет комментарийлеріңізді жазып отырыңыздар. Ал біз сіздер үшін осындай ақша табуға болатын, пайда табуға болатын пайдалы видеоларды жазудан шаршамаймыз. Рахмет.